Сәлем баршаңызға достар, сіздермен қарап тұрғандарыңыздай таңқурайдан тосап әзірлейміз. Менімен бірге дайындағыларыңыз келсе, менімен осы каналыма тіркеліп, маған қолдау көрсетуді ұмытып кетпеңіздер. Видеомды соңына дейін тамашалаңыздар. Достар, қараңыздар, менде шамамен 3,5 келі таңқурай. Жақсылап ішіндегі жапырақтарын, керек емес қажетсіз заттарын алып тастаймын. Мен жумаймын. Жуудың қажеті жоқ, өйткені өзі дара-дара болып тұрған соң өте нәзік келетін жемістің түрі, сондықтан жуудың қажеті жоқ. Әрине базардан алып келсеңіздер, онда шаңын шығарып тастау үшін бір рет суға селпіп жуып алсаңыздар болғаны. Қатты мыжғылап жуудың қажеті жоқ. Мен контейнер пластмассовый ыдыстарға өзіме шақтап алдым. Бұл таңқурайдың ерекшелігі өзіндік бойында қант өте көп. Сондықтан мен бұл таңқурайға 3 келіге 1 келі шекер саламын. Өздеріңіз қараңыздар, жақсылап араластырамын құмшекерімізді, себебі өзіндік согын беру керек. Мен қайнатпаймын. Қайнатудың достар қажеті жоқ. Өйткені қайнатсаңыздар таңқурайдың бойындағы қажетті витаминдердің бәрін жойып тастайсыздар, иісі де шықпай қалады. Сондықтан мен сіздерге де кеңес етемін. Мен жылда осы әдіспен істеймін. Таңқурайды алып, мен үй жағдайында болғандықтан мен жуған жоқпын. Осылай құмшекерімді, себемдағыны шанышқының көмегімен араластырып, соғын шыққанын күтемін, және үстінен осы шанышқымен мыжып езгіндеп жіберемін. Арасында 1-2 таңқурайлар ірі күйінше жүрсе, тіпті жақсы. Осындай пластиковый ыдысты аламдағыны шақтап құямын. Тоңазытқышта морозильник бөлімінде қатырып, шетінен алып кез келген уақытта ұсына беремін. Өйткені бұл өсімдіктің емдік қасиеті өте көп. Ыстық шаймен тұмауратып қалған кезде алып ішсеңіздер өте жақсы, және суға тұндырып қойып тамақтарыңызды шайсаңыздар да өте керемет. Витаминге өте бай сондай жемістің түрі. Баршаңызға ас болсын, дайындап көріңіздер. Сау болыңыздар.